Қайырлы күн ханымдар, бүгін бізде «Спаси фильм женский счастье» гүлі таныс ханымның маған әкеп берген гүлі еді. Жаңағыдай қарап берші деген сыйлы адамнан берілген сыйлық еді. Өліп жатыр деп, енді соны жақсылап ашып қараймыз. Түбекті ашқан кезде магазинде сатылатын қара топырақ екен, және де бетіне тас қойып қойған, ішінен жұмыртқаның қабықтары шықты ұсақталған. Топырақта қопсытқыш болмағандықтан тамыр қысылып өскен. Енді біз өзіміз қопсытқышы бар, минералды тастары бар жеңіл топыраққа отырғызамыз. Түбекті ашу барысында тамырына горшок өте үлкен болғандықтан өзіне сай түбекті таңдап алып, мен соған отырғызып шықтым. Топырақты салу барысында осылай елен қағып, тамырдың араларына кіру үшін осылайынан қағып, сілкіп отырғыздым. Келесі кезекте өте тым жылы суға янтарин, перекис, сосын кристалл фертикал люкс деген витаминдерді араластырып шашып жатырмын. Топырағына тамыры құрғақ болғандықтан мен бүгін құюды шештім, және мен топырағымда қатты влажный емес. Осылайынан суды жақсылап құйып болғаннан соң астынан су ағып шығады, сол суды қайтадан өзіне құямын. Келесі кезекте өздеріңіз көріп тұрғандай гүлді мен енді тепличкаға қоямын. Ертең ашып қарайтын боламыз.